Павлодар облысының шаруалары арзандатылған дизельмен дер кезінде қамтылуда. Женгілдікті жанармай бұйыл алғаш рет электрондық өтініштер бойынша үлестірле бастаған. Таяуда жанар жағармай бекеттерінде баға күрт қымбаттағанымен ауыл шаруашылық басқармасының мамандары мемлекеттік қолдаудың бұл түрі тұрақты негізде жүзеге асырылады деп сендіріп отыр. Дала жұмыстары басталысымен-ақ дефициті сезілетін дизель отынының құны биыл да құбылып тұр. Ағымдағы айдың басында 175-178 теңге тұрса, оның қазіргі орташа бағасы 185 теңгені құрайды. Кей жерлерде тіпті 190-нан сатылуда. Ал мемлекеттік қолдауды пайдаланатын шаруа қожалықтары жанармай литрін орта есеппен 157 теңгеден алуда. Шаруа қожалықтарына берілетін арзандатылған дизель отынына тоқтайтын болсақ, бұл жерде биылғы жылға бізге 21 мың тонна берілді. Бұл шілде айына 6 мың тонна, тамыз айына 7 мың тонна және қыркүйек айына 8 мың тонна. Жергілікті отынға берілетін өтінімдер биыл пилоттық режимде электронды форматта қабылдана бастады. Несібесін жерден емген жерлестердің ең белсенділері Железинка, Шарбақты және Павлодар аудандарында. Олардың тапсырысы шілде айына реттелген жанармай көлемінің жартысына жуығын құрап отыр. Бүгінгі күні шілде айына бөлінген 6 мың тоннаның 2800 тоннасы тоннасына өтініштер жасалынып, және 1100 тоннасына ақшасы төленді. Және бүгінгі күні 121 тоннасы шығарылды. Шаруа қожалықтарымен 45 өтініш берілді шаруа қожалықтарына. Және шығарылып жатыр бүгін күні. Дизельге деген қажеттілік әсіресе тамыз қыркүйек айларында арта түседі. Сол кезде өтініштер саны көбейіп, жеңілдікті отынның нақты қанша мерзімге жететіні белгілі болмақ. Әзірге жағдай тұрақты сақталуда. Рымбек Қабиден, Ерлан Омашев, Ертіс Ақпарат.